музыка көркем мәдениеттің феномені дейді жақсауданы балалар музыкалық мектебінің оқытушысы Жандор Шаманов тәжірибелі музыкант балаларға фортепианодан сабақ береді ол жұмыс барысында оқушылардың музыкалық қабілетін дамыту үшін өзіндік әдіс ойлап тапқан сегодня наша молодежь очень бүгінгі күні жастар жан жақты дамуда сондықтан да олардың талғамы да әртүрлі айта кетсек музыка индустриясының көп бөлігі жастардың талғамына сүйеніп құралған олар жасөспірімдердің қабылдауына жеңіл болу үшін еркін жазылады яғни хип хоп поп рок стилдері. музыка мұғалімінің айтуынша ата аналар балаларын көбінесе домбыра үйірмесіне бергілері келеді екен бұл ұлттық аспап сондай ақ фортепиано мен саксофон да ие көбіне балаларды ойнайтын аспаптарды атаналар таңдайды алайда музыка мектебіне өз қалауларымен келетін балалар да бар мұндай оқушылар көбінесе вокал немесе гитараны таңдайды бұл заманауи музыка жанрындағы ең танымал бағыттардың бірі ұстаздардың жоғары шығармашылық қабілеттері мен музыкалық білімділерінің арқасында оқушылар көптеген мәдени іс шараларға қатысады облыстық және республикалық сайыстарда жүлделі орындар алады мұсындық наурызбаева александр гаурт көкше ақпарат